Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар. Студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. 2017 жылғы универсиадада 56 мемлекеттен спортшылар келуі тиіс. Турнирге қарағандылықтар да қатысады. Аймағымыздан біріншілікте 5 қысқы спорт түрінен 14 адам бақ сынамақ. Группа факелоносцев сформирована, работа с ними проводится, они полны патриотизма, желания участвовать в этой универсиаде. И помимо этого идет отбор волонтеров. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Ақтоғай ауданында іссапармен болып қайтты. Жұмыспен қамту 2017 мемлекеттік бағдарламасы түзеу мекемелерінде де өз нәтижесін беруде. Темір тордың арғы жағында отырып кәсібін ашқан азаматтар туралы бүгінгі топтамада. Енді ғана келіп түскен шұғыл ақпаратпен бастайық. Бүгін Саранская кенішінде адам өліміне алып келген төтенше жағдай орын алды. Бұл ақпаратты көмір әскери авариялық құтқару қызметінің қарағандылық филиалының мамандары да растап отыр. Құтқарушылардың сөздерінше кеніште ілмелі жолдың үзілуі орын алған. Төтенше жағдайдан 8 адам зардап шекті. Оның үшеуі оқиға орнында қаза тапты. Оқиға орнына 2 жедел құтқару тобы мен 2 реанимациялық үрейге қарсы топ жұмыс жасауда. Предварительная информация, что 14:35 это произошло. 14:41 был вызов подразделения Карагандинского филиала. Прямо на глубине, там, в самой шахте, да, все это? Да, седьмой горизонт. Ну, такого, что кто-то там еще остался, такого нет, да? Все вот эти 8 человек, которые пострадали, мы их сейчас выдаем. То есть приступили уже к эвакуации этих людей. То есть, которые были с травмами, их уже эвакуировали. Остались вот эти вот смертельно травмированные. Из них 2 человека сейчас происходит их эвакуация. Третий, значит, там проводятся работы по зарисовке, оформлению документации соответствующей. После него его тоже третьего будем приступать к эвакуации. Аймақ бойынша универсиадада алауды алып жүруге 60 студент қатыспақ. Шараға қатысушыларды 1-9-ның біріне дейін арнайы комиссия іріктейді. Әзірге 150 үміткер ұсыныс жасаған. Алаумен оның үлгісін эстафетаны ұйымдастыру дирекциясы береді. Сонымен қатар облыста еріктілерді де қатыстыруға іріктеу жұмыстары жүргізілуде. Еріктілердің спорттық киімдерін тіктіруге жоғарғы оқу орындары қаржыны өздері табу қажет. Бүгінде еріктілер киетін киімнің үлгісі дайындалуда. Бір адамның киіміне 30 мың теңге жұмсалады екен. Алауды жағу салтанат эстафетасына 1000 студент атсалысады деп жоспарланған. Универсиадаға Рио-де-Жанейро олимпиадасының қатысушысы боксшы Аблайхан Жүсіпов атсалысады. Сондай-ақ коньки шеберлері Айдова мен Конкуров қатысады. Қаңтардың 26-сында универсиада алауы домнапештен тұтатып алынады. Алауды жағуға Теміртаудың индустриалды институтының студенттері мен президентпен бірге қызмет атқарған металлургтер қатыспақ. Эстафета Қарағанды арена мұз сарайында сағат 15:00-де аяқталады. Алау эстафетасы мен транспорттық колоннада бірге жүреді. Бұл транспорттарда халықаралық 28-ші универсиаданың стилімен көркемделмек. Уже времени остается не так много, думаю, что енді универсиаданы өткізуге аз уақыт қалды. Апта сайын кездесіп, тиісті мәселелерді шешейік. Сондықтан Наталья Евгеньевна, өзіңіз басшылыққа алып, айтылған жағдайдың бәрін орындаңыздар. Алау эстафетасы мерекелік шоуға ұласады. Оны ұйымдастыруға Алматыдан қоюшы режиссерді шақырылған. Салтанатты шарадан кейін мұз айдынында Омскіден келген балет бишілері өнер көрсетпек. Мереке соңында барлық аймақтың алауы арнайы ыдысқа салынып, оңтүстік Астанаға жіберіледі. Жаңабек Нарев, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев Ақтоғай ауданына іссапармен барды. Онда аймақ әкімінің бірінші орынбасары әлеуметтік нысандарды аралап, дәрігерлік амбулатория мен Әлихан Бөкейханов атындағы орта мектепті де барып көрді. Ақтоғай ауданы Жидебай ауылдық Сәуле кентінде дәрігерлік амбулаторияны сапалы деңгейде салуға өткен жылы Асылбек Дүйсебаев тапсырма берген. Аталмыш құрылыс жол картасы 2020 бағдарламасы бойынша ағымдағы жылы салынды. Енді жаңа салынған медициналық нысан жергілікті халыққа қызмет көрсетпек. Несі освещение электронесін қосқанда тоже полностью бітірмепті. Біздің қазір өзіміз поддерживаем. Өйткені управление сотқа айтып жатырмыз.
Асылбек Дүйсебаев сонымен қатар аудандық аурухананың жай-күйімен де танысты. Шенеунік ондағы клиника және биохимия зертханасы, рентген, физиокабинет, флюрокабинет пен басқа да аурухана бөлімдерін аралады. Облыс әкімінің бірінші орынбасары ағымдағы жылы жөндеу жұмыстары жүргізілген Әлихан Бөкейханов атындағы жалпы білім беретін мектепке де бас сұқты. Мектептің жылыту қазандығы, есік терезелері мен едендері қайта салынып, басқа да құрылыстар жүргізілген. Биылғы жылдың 9 айында іске қосылған тұрғын үйлердің жалпы ауданы 4702 шаршы метр. Немесе жоспардың 112-де 6% құрап отыр. А жалпы құрылыс жұмыстарының көлемі 9 ай мерзімге жоспары 2 миллиард 32 миллион теңге. Орындалысы 1 миллиард 304 миллион теңге 300 мың теңге. Өткен жылмен салыстырғанда 65-40%. Төмендеу себебі құрылыс жұмыстарының қаржыландыру көлемінің азаюынан. Көлемі орындалып отыр, а бірақ квадрат метріне келгенде бізде ифо төмен болып отыр. Асылбек Дүйсебаев сапар соңында аудан басшыларымен кездесіп, ауданның әлеуметтік-экономикалық даму жоспарын қарастырды. Сондай-ақ облыс әкімінің бірінші орынбасары соңғы 9 айда бюджет бойынша атқарылған жұмыстардың есебін тыңдап, аудан басшыларына алдағы жоспарланған істерді уақытында атқаруды тапсырды. Жаңабек Нарф, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жұмыспен қамту 2017 бағдарламасы бойынша АК-159-18 түзеу мекемесінде жазасын өтеуші 4 азамат жеке кәсіптерін ашты. Бүгінгі таңда аталмыш кәсіпкерлер өздерімен қатар тағы 30 адамды жұмыспен қамтып отыр. Темір тордың ар жағында отырып, кәсіптерін дөңгелетіп отырған азаматтармен арнамыздың тілшісі сұхбаттасып қайтты. Түрлі бұйымдар жасайтын бұл шеберхана осыдан 3 жыл бұрын ашылған. Қазіргі уақытта шеберханада 7 адам еңбек етеді. Олар әртүрлі ағаштан бұйымдар жасап, сырттан түскен тапсырыстарды орындап, тиісінше қаражат жағынан отбасыларына көмектесіп тұрады екен. Біз осы жерде істейміз. Уже 2 жыл болып қалды. Мен стол, нарды, қазақша стол. Не керек, соны істеватыр. Жоқ, басынан бастағанда 4 адам болдық. Қаз кішкен үлкейіп атқаннан кейін уже адам алып көп зат істейін деп отыр. Бұдан да басқа колонияда аяқ киім тігетін цехта жұмыс істейді. Бұл кәсіпорын РГП Еңбек Қарағанды филиалының басқаруымен жұмыс жасайды. Бүгінгі таңда аяқ киім тігетін цехта 10-нан астам жазасын өтеушілер еңбек етеді. Аяқ киім шығаратын кәсіпорын 2 жыл бұрын ашылған болатын. Кәсіпорынға көбінесе тапсырыстар мемлекеттік мекемелерден және де басқа колониялардан түседі. Қазіргі уақытта 1,5 аяқ киімге тапсырыс түсті. Жұмыскерлер сол тапсырыстарды орындап жатыр. Колония басшылары барынша жазасын өтеушілерді жұмыспен қамтып отыр. Кейбіреулері тіпті түзету мекемесінің ішінен автокөлік жөндейтін орталықты ашқан. Колонияның басшыларының айтуынша, болашақта осы жеке кәсіпорындарды дамытып көбейтеді. Бүкіл кәсіпорындарға шақырамыз осында, жұмыс істеуге біздің жағымыздан бүкіл көмектер көрсетіледі. Қазіргі таңда тағы да қосымша келем деген ұсыныстар бар, солармен де жұмыс жасап жатыр. Бізден көмек көрсетілетін көмектер ол жұмыс істейтін сотталғандармен қамтамасыз етілеміз. Олардың жалақысы қазір іште отырған сотталғандардың жалақысы 25-30 мың аясында және помещениялар жаңағындай беріледі. И сондай көмектер көрсетіледі. Кәсіпорындарда еңбек атқаратын жұмыскерлерге арнайы мөлшерде жалақы төленеді. Жазасын өтеушілердің осы қаражаттарының басым бөлігі арыз бойынша қарыздарын жабуға кетеді екен. Айдар Дәуренұлы, Жақсылық Нұртай, Арман Нартай, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Приозерск қаласында 13 мыңнан астам халық тұрады. Шаһардың ең басты мәселесі қала ішінде еліміздегі ең ірі Ресейдің Саршаған әскери полигонының орталық әскери гарнизоны орналасқан. Полигон аумағы еліміздегі 4 облыстың жеріне кіріп жатыр. Приозерск қаласында тұратын халықтың 30% Ресей азаматтарынан құралады. Қала әскерилер үшін 1956 жылы салынған болатын. Ал осынау елді мекеннің байырғы Қоржын түбек атауын қайтарып беру үшін Ресеймен келісу қажет.
Ресейдің әскери полигонының аумағы 8 миллион 115 мың 15 гектар. Оның 1 миллион гектарын елімізге қайтаруға Қорғаныс министрлігі тарапынан келіссөздер жүргізілген. Әскери полигонды Ресей 2050 жылға дейін жалға алып, әскери сынақтар жүргізуде. Ал осынау қалада тұратын Ресей азаматтарының қарамағында бір мектеп, екі балабақша, 19 үй, әскери гарнизон бар. Бүгінде бір балабақшаны келесі жылдан бастап қала меншігіне қайтаруға байланысты келіссөздер жүргізілуде. Ал ресейлік азаматтардың балалары оқитын бір балабақша мен бір мектеп көрші елдің бағдарламасымен оқытылады. Бізде қалада біздің екі мектебіміз бар. Ол 100% орысша, қазақша. Ресей Федерациясының азаматтарының балалары, оларда бір мектебі бар. Олардың зам бойынша олар орысша, олардың бағдарлама басқаша. Балалар бітірсе диплом Российский образца, он дай алады. Сонымен қатар Приозерскідегі 18 көшені қазақ тіліне ауыстыруға ұсыныс жасалған. Оны енді облыстық және республикалық аномастикалық комиссия қарастырады. Сонымен қатар Приозерскі қаласы салынбай тұрып, елді мекен Қоржын Төбе аталған. Ал атауды өзгерту үшін Ресеймен келісім жасау қажет. Себебі Приозерскі қаласы да Ресейдің картасына әскери аймақ болып енгізілген. Көше бойынша біз біраз халықпен кездесіп, олармен сөз сөйлесіп, сондай біраз жұмыс атқарып отырмыз. Алайда қаланың атын өзгертуге бұрынғы әкім жүгіріп, ұсыныс ақырында аяқсыз қалған. Ал қазіргі әкім бұл мәселеден хабарсыз болып шықты. Жа, Приозерскі атауын өзгерту ұсыныс па? Жоқ. Халықта бізде де сондай ұсыныстар келген жоқ. Қала әкімінің айтуынша, қазіргі таңда діни экстремизмнің алдын алуға байланысты жұмыстар атқарылуда. Биыл Приозерскіге республика қазынасынан 5 миллион теңге, облыстан 120 миллион теңге бөлінген. Бұл қаржыға 1 киловаттық электр жүйесінің құрылысы салынып, 4000 метрден астам су құбыры тартылған. Балқаш су қоймасын тазалау және санэпидемиологиялық жұмыстарды жүргізу жұмыстары атқарылуда. Сонымен қатар әкімшіліктің ғимаратында жөндеу жұмыстары жүргізілген. Нұрлы жол бағдарламасы аясында 140 миллион теңгеге екі үй салынып, қараша айында қолданысқа берілмек. Алайда құрылыс басталған жылу электр орталығы әзірге қаржы болмағандықтан тоқтап тұр. Жаңабек Нарф, Жаслан Мақұлбеков, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды қаласының мектеп оқушылары алғашқы болып авиамодельдеу ісін кәсіби түрде үйренуге қол жеткізбек. Бүгін Қорғаныс министрлігінің әскери техникалық мектебі мен нөмірі 101-ші мектеп лицейі арасында меморандумға қол қойылды. Енді мектеп оқушылары келісімшарт аясында шағын ұшақтарды құрастырып, оны жүргізуді жетік меңгеретін болады. Дінмұхамед Жақсыбаев аталмыш мектептің 8-ші сынып оқушысы. Осы уақытында көлік жобаларын құрастырғанды ұнатады екен. Болашақта ұшқыш болғысы келетін оқушы үйірмен ашылғанына дән риза. Алдағы уақытта ұшақтар жайлы білімін жетілдіріп, жарыстарға қатысуды да жоспарлап қойыпты. Сөйтіп арманына бір қадам болса да жетемін дейді Дінмұхамед. Осы квадрокоптер, ұшақтар туралы көп білгім келеді, соқтан сүкіржолға қатысқым келеді. Өмірде қандай пайдасын тигізе алатын және ауыл шаруашылығында және басқа ауыл шаруашылығында қандай пайдасын тигізетінін білгім келеді және өзімнің де пайдасын тигізгім келеді. Меморандумның мақсаты жастарды әскери ұлтжандылыққа тәрбиелеп, техникалық спорт түрлерін барынша насихаттау болып табылады. Келісімшарт арқасында 8 бен 11-ші сынып оқушылары авиамодельдеу ісін кәсіби түрде меңгеретін болады. Шара барысында үйірме мүшелері аталмыш бөлімнің жұмысы жайлы толық айтып өтті. Айталық, ұшақтың түрлері, құрылысы және қосымша пайдасы жайлы сөз етілді. Там, где именно бұл үйірме арқылы оқушылар сирек кездесетін істің қыр-сырын меңгеретін болады. Біз өз кезегімізде оларды үйретуге бар күшіміз саламыз. Аталмыш оқу бөлімінің уақыты мен жиілігін кейін талқылайтын боламыз. Айта кетейік, бұл келісімшартқа қаламыздың мектептері арасында номер 101-ші мектеп лицей алғашқы болып қол қойды. Авиамодельдеу үйірмесіне алдымен 15 оқушы таңдалынып алынды. Білім мекемесі директорының сөзінше аталмыш оқу ордасында бұдан басқа 20 шақты іс-шаралар ұйымдастырылып тұрады екен. Солардың бірі жақында ғана ашылған жол қозғалысы қауіпсіздігі үшін атты оқу бөлімі. Бұл жерде оқушылар жол ережесін меңгеріп қана қоймай, оқуды тәмамдаған соң арнайы көлік құралдарын жүргізу құқығына ие куәлік талатын болады. Айнұр Бекжанқызы, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Зияткерлік меншік пен авторлық құқықты рәсімдеу енді оңай әрі жылдам болмақ. Келесі жылдың жазында аталмыш заң жобасына түзетулер мен өзгерістер енгізіледі деп жоспарланып отыр. Осыған сәйкес тіркеу және құжаттарды беру құзыреттілігі Әділет министрлігінен ұлттық зияткерлік меншік институтының мамандарына берілетін болады. Бұл жөнінде Нұр Отан партиясының ғимаратында өткен қоғамдық тыңдалымдар барысында айтылды. Заң жобасымен танысып талқыға салуға жоғарғы оқу орындарының профессорлары, кәсіпкерлер, өнертапқыштар мен әділет қызметінің мамандары қатысты. Басты мәселелердің бірі зияткерлік меншікті тіркеу мерзіміне қатысты. Белгілі болғандай, бүгінде бұл үдеріске ұзақ уақыт жұмсалады. Өнертапқыштарға әртүрлі кабинеттердің табалдырығын тоздыруға тура келуде. Бірқатар жаңашылдықтың іске қосылуымен тіркеу реті оңайлатылатын болады. Мерзімі де қысқарады. Приблизительно месяц. Мемлекеттік қызмет көрсетудің бұл түрінің мерзімі бір айға дейін қысқарады. Біз бұған бүгінгі бар заң жобасына өзгеріс енгізу арқылы жеткіземіз. Бүгінде елді мекендерді аралап қоғамдық тыңдалымдар өткізудеміз. Барлық ұсыныстар мен пікірлерді тыңдап өзгерістер жобасын дайындаймыз. Заң жобасын әлемдік стандарттарға жақындату үшін бұл өзгерістерге қажеттілік өте жоғары. Бұл мемлекетіміздің бүкіл әлемдік сауда ұйымының қатарына кіргеннен кейін аса маңызды болып отыр. Мынау халықаралық нормативтік стандартқа сәйкес интеллектуалдық меншік иелерінің алдында ешқандай бір әкімшілік кедергі жоқ. Ол жерде адал бәсекелестік, еркін бәсекелестік, құқықтық ақаулар жоқ. Авторлар, өнертабыс иелері, интеллектуалдық меншік иелері өзінің мүліктік және жеке мүліктік емес құқықтарын еркін жүзеге асырады. Ұйымдастырушылар қоғамдық тыңдалымдарды арнайы өткізуде. Олар заң жобасын жетілдіру мақсатында аймақтардағы аталмыш саламен байланысы бар тұлғалардың ұсыныстары мен пікірлерін тыңдамақшы. Дәл осындай отырыстар Шымкент, Павлодар, Астана мен Алматы қалаларында өтті. Кеншілер шаһарынан кейін бастамашыл топ мүшелері Қызылорда қаласына аттанады. Алмас Мұсабек, Олжас Ғаппасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Және хабарымыздың соңында Еңбек ерлері атты тарихи көрме шаһарымыздағы бейнелеу өнері мұражайында ашылды. Еліміздің тәуелсіздік жылдарындағы алғашқы қадамы даму жолындағы қиындықтар мен жетістіктер суреттерде орын алған. Көрмеде кескіндеме, графика және қолданбалы өнер жанрлары қамтылған 100-ден астам туынды қойылды. Маңызды мереке қарсаңында ұйымдастырылып жатқан шараға қаламыздың мектеп оқушылары қатысты. Қарағанды қаласының тарихы бейнеленген туындылар жас көрерменге ерекше ұнады. Зейнеп Нұрлыхан бұл мұражайдың тұрақты келушілерінің бірі. Осы уақытында сурет салуды ұнатады екен. Сондықтан аталмыш көрме оны ерекше таңғалдырғанын айтады. Себебі суреттер арқылы Зейнеп шаһарымыздың қалай құрылғанын, әртүрлі кезеңдерін, белестерін білдім дейді. Оқушы шараға құрғолы келмей бір шумақ өлеңін де алып келген. Маған осы көрмеде суреттер ұнады. Осы суреттерді көргенде мен өзіме тәуелсіздік күнін табиғатты елестетемін. Осы көрмеде мен көп деген суреттерді байқадым. Ол суреттер маған өте қатты ұнады. Мен бүгін тәуелсіздік күніне орай «Болашағым Қазақстан» деген тақпақты айтамын. Көрмеге Қарағанды облысының бейнелеу өнері мұражайы қорындағы туындылар қойылды. Суретшілердің бұл жұмыстарында өнердегі бүгінгі күнге тән классикалық өнер мен ұлттық ойлаудың жаңаша бағыттағы көзқарастары көрсетілген. Көрменің ашылу концерттік бағдарлама түрінде өтті. Мерекелік шарада өлең айтылып, би биленді. Басты мақсат болашақ ұрпақты патриоттыққа, отансүйгіштікке тәрбиелеу және отбасымыздың тарихын білуге баулу дейді ұйымдастырушылар. Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 25 жылдығына, тұңғыш президент күніне және Қарағанды облысының 80 жылдығына арнайы ұйымдастырылып отыр. Бұл оқушыларды шақырудағы негізгі мақсатымыз олар осы бейнелеу өнері тарихы арқылы өз елінің тарихын, өз жерінің тарихын білсін деген мақсатта шақырып отырмыз. Мұражайда қарағандылық танымал қылқалам шеберлері Шегалихин, Мұстафин, кешкестердің жұмыстары көрме назарына ұсынылды. Тарихи тағылымға толы көрме 90 айын 9-ына дейін жалғасын таппақ. Айнұр Бейжанқызы, Жаслан Мақұлбек, Фарман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Арнамызға келіп түскен айшықты ақпараттар легі міне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңыз бен бөлісіклеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Ал жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде қайта жүздескенше аман сау болыңыздар.